Құрметті достар, бұл жігіттерге жарнаманың еш қажеті жоқ. Қарсы алыңыздар, біздің бағдарламаның кезекті қонақтары Меломен тобы. Шапалақтарыңыз! Меломен! Қызықтаймыз! Қараңыздар. Қаттырақ, қаттырақ, құрметті достар. Жігіттер, бот, бот, жетеді. Диванға өте беріңіздер. Негізі Меломен тобы атау бекер емес деп ойлаймын. Иә. Меломен тобы нағыз меломан. Сондықтан біздің сіздерге ұсынған ойын да осыған байланысты. Қошеметтеріңіз, Меломен тобымен Меломан. Иә. Жалпы сіздердің қайбір өлеңді бірден ести салысымен атауын немесе орындаушыны білетініңіз білеміз. Бірақ егер оны орындаушының өзі емес, сол өлеңді тыңдаған адам орындап берсе, қаншалықты топ береді екен? Көреміз бе? Көрейік, көрейік. Жігіттер әлі түсіңкіремей отыр, сондықтан іске кірісейік. Іске кірісейік. Ол үшін бізге залдың ішінен, көрермендеріміздің арасынан мен өлең айта алам деген деуші бір жігіт болса. Кім, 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 кім? Келіңіз. Шапалақтарыңыз. Ай, бәрекелді. Есіміңіз кім болады? Рүстем. Рүстем. Шапалақтарыңыз. Жалпы, Рүстем, сіз өлең айта аласыз ба? Айта алам. Айта аласыз ғой? Қаншалықты жақсы айтасыз? Бір 5-тен 10-на. 5-тен 10-на деген... Ол уақытын айтып жатыр. Сағат 5-тен 10-ға дейін жақсы айтамын, одан кейін онша емес. Тамаша, керемет. Жалпы, ән айту жағынан біліміңіз бар ма? Мектепте болған. Мектепте болған. Ендеше, қазір сізге мынадай бір керемет құрылғыны, мынау музыкалық әуенді құлақшынды құлағыңызға тағыңыз, жақсылап киіп алыңыз. Жігіттерге түсіндіріп өтейік, дәл қазір Рүстем бауырымыз әуенді жақсы көретінін айтты жаңа ғана, бірақ оны қалай айтатынын біз білмейміз. Дәл қазір барлығымызға белгілі қазақстандық, шетелдік, ресейлік әндерді айтады. Сіздердің мақсаттарыңыз ол әнді табу. Кеттік. Я моя, мне моя, не моя, моя, не моя, любимая моя, моя любимая мама, мама люб, мама люб, мама люб, мама любая. Мама Люба, давай. Люби, любимая моя. Супер, супер, керемет, браво! Қандай ән деді? Мама Люба. Жоқ, Мама Люба емес. Тағы да бір көреміз ба? Көреміз, көреміз. Кеттік, орындай бер, ары қарай. Қаттырақ. Любимая моя, любимая моя. Невеста моя. Любимая моя. Сон мелодиясы жоқ әнді, бірақ. Мелодиясы жоқ ән? Тыңдап көреміз ба қандай ән екен? Қанеке, тыңдап көрейік. Дәл ортада, бірдей. Браво. Керемет, Рүстем, керемет екен дауысы, қошеметтеп қояйық Рүстемге. Жігіттер, табайық, табайық, ұят болмасын. Келесі, дайынсың ғой? Кеттік. Эйкон, Эйкон, ба? Эйкон. Тыңдап көрейік. Рүстем рэптен айра дегені. Ал енді жаңа оңайлары кетті. Енді көреміз. Қараңыздар. I'm an albatross. Музыкасын айта бер. Мынау өзі кайфовать етіп отыр дейсің бе? Рүстем. Альбатрос. Давай, давай, давай. Альбатрос. Трос туралы өлең. Альбатрос. Трос. I'm an albatross. Қандай ән? Ал, тыңдап көрейік ал. Тура айтты. Браво, бәрекелді, Рүстем. Байқадыңыздар ма? Тут турутіне шейін айтып берді. Мен түсінбей жатырмын негізі, меломан тобы ма меломан, әлде Рүстем ба меломан? Қошеметтеріңіз, Рүстем нағыз меломан екен. Рүстем алда келе жатыр. Иә, Рүстем алда келе жатыр. Таппадыңдар, 2 рет таппадыңдар, кеттік. Келесі, келесі оңай болу керек. Дики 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 шап, дики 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 әнші. Дігдік дігдік шабамын дейді жаңа. Дики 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 шагу. Дики шайнады бала. Мынаны да білмедік, ұят болды. Диги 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 шагу. Диги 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 шай құй дейді. Шай туралы ән. Таппадық. Таппадыңыздар ма? Жоқ, жоқ, таппадық. Енді зал айтып отыр мына жерде. Сен примерно Рүстем Тыңдап көрейік, кәнекей. Кеттік ары қарай. Мынаны көрейік. Кетті. Бритни Спирс. Жоқ. Таппадыңыздар ма? Жоқ. Тағы бір орындап көрсін ба? Көрсін, бірақ бәрібір таба алмайтын сияқтымыз. Давай. Жақсылап орындап берші, барын, әуенін, барлығын салып, е? Дайынсың ғой? Дайынмын. Кеттік. Дин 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 дин. What the fuck say? What the fuck say? Таптыңыздар ма? Клубный бір нәрсе ғой енді. Тыңдап көрейік, кәнеке. Тыңдап көрейік. Көрі осы орындап отыр ғой, қалай таппай жатсыңдар? Кеттік ары қарай. Молодец, жарайсың, Рүстем. Мынаны айтып көреміз. Мынау енді махаббат жайлы. Ты моя любимая. Шап! Дедім біз. Кәс. Босай! Ай, любимая, ай. Хоппи. Несе жақсы көремін. Хоппи. Ей, қой, маған не айтып отырсың сен? Жарайды, мына ешқашан таба алмайды. Жалғастырақ келесі. Жоқ, тыңдап көрейік қайсысы екенін. Жобалап арабша айтып шықты енді. О, мынаны енді табатын шығарсыздар. Малючи, келу, малю сипи, келу, Lamborghini, сипи. 50 Cent. А, бастыраймыз. Қайырмасы? Өзі тыңдап көрші. Ау? Өзі тыңдап көрші. Айта берсей сен. Сен ғой шыққан. Жарайды, тыңдап көрейік. Look at me. Ал, мынан кетті. Келесі. Chuck me down. Chuck me down. Коко Чамбо. Боқтама. Касабланка, Касабланка, иә? Тыңда бер, тыңда бер. Касабланка. Касабланка. Тыңдап көрейік. Put me up. Коко Джамбо. Мынаны точно айта аласың енді. Кеттік. Мики Мики Мия. Мики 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 Мия. Ми Мики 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 Я. Түрді қарасам жаным ашып кетті. Музыкасын айта бер. Жоқ, өлең. Өлең сондай ма? Иә. А, бәсе. Маған айтып отыр ма деп қой? Тыңдап көрейік, қанеки. Мынау енді, мынау нағыз сенің өлең. Қалай тыңдайсың, солай ұрып кете бер. Бұл жерде мотивтің, әуеннің қажеті жоқ деп ойлаймын. Мен білем, сіздер бірден табады деген ойдамын. Кеттік. Скатмен. Музыкасы. Скатмен. Скатмен. Иә, иә. Скатмен. 80-ші жылғы. 80-ші жылғы? Балаң жылын біліп тұр бұл. Сондай, е? Кім айтшы? Барлық айтып отыр. Оп-оңай. Скетмен, скетмен. Тыңдап көрейік. Келесі. Мынау кеттік, бірден табуға болу керек бұл да. I'm at Tokyo. Tokyo. I'm in Filipino. I'm in Tokyo. I'm in Tokyo. I'm in Tokyo. Tokyo. Бір киноның саундтрекі екен. Бір киноның саундтрекі. Токио Дрифт кәні. Мынау енді дайында. Кеттік. Иду. Пусть мяется. Витас, Витас, Витас. Тыңдап көрейік. Пусть собираются все. Жаңағы. Негізі Рүстем Витастан да мықты айқайлап шыққан сияқты. Жалғастырайық. Кетті. Кеттік. Ты знаешь меня, знаешь меня, ты знаешь меня, знаешь ты, ты знаешь ее. Да, ты знаешь ее, ты знаешь ее, ты знаешь, ты знаешь, ты знаешь. Дорн, Дорн, иә? Жоқ, жоқ. Айта бер, айта бер. Ты знаешь. Знаешь. Басқа сөз жоқ па не? Иван Дорн. Дорн, Дорн, по-моему. Дорн емес. Ты знаешь. Жақындап тұрсыңдар. Она любит. А, вот, кім, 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 кім анау? Кім ғой, иә. Сол, Корни. Корни, тыңдап көрейік. Тыңдап көрейік. Ты узнаешь ее, ты узнаешь, ты узнаешь ее. Шапалақтарыңыз. Рүстемге қошемет, керемет орындаушы. Меломен тобының қасында керемет меломан екенін көрсетті. Қошеметтеріміз аямаймыз. Қане, шапалақ, шапалақ. Әрбір әуенді бірдей орындап шықты. Сізге үлкен рахмет. Рүстем, болашақта сахна төріне мүлдем шықпаңыз. Рахмет. Ұнады ма, жігіттер? Ұнады, ұнады. Жақсы, жақсы. Қалай, Рүстемді негізі өздерінің топтарыңа алуға бола ма негізі? Болады, болады, ойланып Мүмкіндік бар ма? Бар, бар, бар. Шанс бар ма? Бар. Ролан мен Жігердің бұлай күлгенін көрмеппін. Шынында да көңіліміз көтеріп қалды негізінде. Енді сіздерге жаңа ғана көріп тұрсыздар, Рүстем өзі керемет әуен орындап, қанша 5-6 өлең орындап сіздердің көңілдеріңіз көтерді. Ал енді сіздер біздің бағдарлама келгеннен кейін керемет өздеріңіздің әуендеріңізді орындап, көрерменнің көңілін көтерсеңіздер. Меломен тобы, қошеметтеріңіз, қызықтаймыз!